Кешара, ахтикеле ферде қортынды жаңалықтар, студияда Риат Шуни, және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Биыл Петропавл қаласының көшелерін 169 техника қардан аршитын болады. Бұл мақсатқа жыл соңына дейін 60 миллион тенге қаражат бөлінген. Аймақ басшысы коммуналдық қызметтердің дайындығын байқады. 19-шы қазан қауіпті де жауапты мамандық иелері, құтқарушылардың төл мерекесі. Өңір мамандарын кәсіби мерекелермен облыс әкімі құттықтап, мінсіз қызметімен көзге түскендерді марапаттады. Петропавлда тапа-тал түсте тондар дүкені тоналды. 35 жастағы ер адам дүкеншіні басынан ұрып, тонмен бірге бағалы заттарын да алып кеткен. Қауқары мықты, қуатты техникалар қауырт маусымда жұмыс істеуге тас түйін дайын. Бүгін облыс әкімі Ерік Сұлтанов қыс мезгілінде қала көшелерінің қардан аршитын көліктерді көрді. Биылғы жылы Петропавлда ақұлпадан тазалау мен жеті мердігер компанияның 169 бірлік техникасы айналысатын болады. Барлық жұмыстарға жыл соңына дейін облыстық бюджеттен 60 миллион теңге бөлініпті. Атқылағы көрінбейтін боранда жолдарда қардан аршитын техникалар міне осы. Қуатты көліктердің қауқарын қысы қытымыр аязда көретін боламыз. Ал биылғы жылы Петропавл қаласының көшелерін жапалақтап жауған ақұлпадан тазалаумен жеті компания айналса декен. Интернационал және Абай көшесіне дейін қазғатар тізілген мына көліктер қыста жұмыс істеуге тас түйін дайын. Барлық техникалардың саны 169. Олар қалада 1 миллион 439 мың шаршы метр аумақты ақұлпадан тазалаумен айналысады. Қар шығару жұмыстары түнгі уақытта өтеді. Ал механикалық тазаландыру сағат 10-нан 5-ке дейін жүреді. Ал көктайғаққа қарсы материалдар сағат 4-тен 7-ге кейін себіледі. Көктайғаққа қарсы материалдар 3,5 мың куб запасы бар. Трактор, бульдозер, шнекар отыр. Осысында қауқары мықты тегеурінді техникалар жеті бірдей кәсіпорынға тиесілі. Қыс уақытында қар тазалауға жылда тартылатын мердігерлердің бірі Су 808 серіктестігі. Кәсіпорынның техникалық паркінде бүгінде 31 көлік бар. Сегодня уже мы начали ту работу. Бүгін біз көктайғаққа қарсы құм себу жұмыстарын бастадық. Бізге берілген аумақ ол қаланың орталық көшелері. Техникалық парк жылда жаңарып тұрады. Биыл Ресейден бірнеше көлік әкелдік. Алдағы уақытта солармен жұмыс жасайтын боламыз. Бүгін қауырт маусымда тынымсыз жұмыс істейтін техникалармен облыс әкімі Ерік Сұлтанов танысты. Компаниялардың дайындығы туралы өңір жетекшісіне қала басшысы Марат Тасмағанбетов баяндады. Облыстық мәслихаттың сессиясында қосымша 60 миллион теңге бөлінді. Жалпы керек қаражаттың сомасы 350 миллион теңге маңайында. Өткен жылы қардан тазалау жұмыстарында 339 миллион теңге жұмсалды. Биыл жыл соңына дейін 60 миллион теңге бар, тағы қаражат бөлінеді. Өңір жетекшісі қала әкіміне техникалардың қатарын толықтыруды тапсырды. Әсіресе қар артушы көліктердің саны қыс уақытында 10-ға жетсін деген міндет жүктеді. Бұдан соң Ерік Сұлтанов қаланы ақұлпадан аршитын мердігерлердің техникаларымен танысты. Компаниялар қауырт маусымға деп 10 су жаңа көлік сатып алыпты. Солардың бірі ресейлік ДМ-124 қар артқышы. Бұның көмегімен жолдарды ақұлпадан тазалап, оны 20 метр биіктікке дейін лақтыра алады. Осы ретте аймақ басшысы дәл осындай техниканы өзімізде де сынақ ретінде әзірлеп көруді тапсырды. Темір бұйымдарын өзімізде де жасай аламыз. Еш қиындығы жоқ. Өндірушілерден көшірмесін алып, өзіміздің зауыттарда жасап көру қажет. Марат Иманбайұлы, бұл туралы кәсіпорын басшыларының біреуіне айтыңыз. Негізі қаланы қардан аршу жұмыстары әдетте қазаннан басталып сәуірге жалғасады. Былтырғы қауырт маусымда қала аумағынан 535 мың текше метр ақұлпа шығарылыпты. Риат Шони, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. 19-шы қазан қауіпті деп маңызды қызметті атқарып жүрген жандардың мейрамы. Кәсіби мерекелерін өңіріміздің құтқарушылары атап өтуде. Бұл күні оларды облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтап, мінсіз қызметімен көзге түскен бірқатар қызметкерлерге алғыс хаттар табыс етті. Тағы бұл күні кей құтқарушылардың шені өсіп, бірқатары ведомстволық наградаларға ие болды. Әріптесі Бағжан Ахмадина толықтырсын. Өңіріміздің құтқарушыларын кәсіби мерекелермен құттықтауға келген облыс әкімі Ерік Сұлтанов ең алдымен ұйымдастырылған техникалар мен құрал жабдықтардың көрмесін байқады. Мұнда заманауи қондырғылар да жайғастырылған. Айталық, мына пилотсыз ұшу аппараты биыл ғана алыныпты. Оның көмегімен апат болған аймақтарды әуеден еркін бақылауға болады. Тағы құтқарушылардың әр күндік өмірінен сыр шертетін заттар мен киім-кешектер де осында қойылыпты. Ал залда су тасқыны, өрт сынды түрлі төтенше жағдайлар кезінде өз өмірін қатерге тіге отыра,
өзгенің жанын аман алып қалуға тырысатын жандар отыр. Күн-түн демей, олар жан шүберекке түйіп, берген сертке адал қызмет етуге тырысады. Сондықтан осынау жауапты да қауіпті мамандық иелерін кәсіби мерекелермен құттықтаған өңір жетекшісі олардың әр күндік жұмысының маңызды екендігіне тоқталды. Күн сайын кез келген қауіпқа дайыр тұру үлкен мәртебеге лайықты қызмет. Сіздердің ерліктеріңіз бен ерен еңбектеріңіздің біліктілігіңіздің арқасында жүздеген адам өмірі мен мүлкі сақталуда. Кәсіби мереке күні сіздерге зор денсаулық, жұмыстарыңызға табыс, отбасыларыңызға амандық, береке, бірлік тілеймін. Жалпы осы салада облысымызда мыңға жуық адам еңбек етеді. Жыл басынан бері өңір құтқарушылары 1800-ден астам түрлі шақыртуға шығып, 2000-нан астам адамды құтқарған. Өткен қыс қатал болды. Сол кезде мамандар қар құрсауында қалған 4500-нан астам адамды аман алып қалған. Көктемгі су тасқыны барлығымыздың есімізде шығар. Сонда бірнеше елді мекенді қызыл су басып, тіршілік көзі біраз зардап тигізген еді. Бірақ құтқарушылардың сапалы жұмысының арқасында кісі өлімі тіркелген жоқ. Такого паводка по нашей области не. Мұндай су тасқыны өңірде соңғы 50 жылда болған емес. Көптеген елді мекендерді су басады деген қауіп те болмады. Алайда апат айтып келмейді. Ең алғаш болып Донецкая ауылын су басты. 2 метрге дейін көтерілген қызыл су әрине тұрғындарды әбігерге салды. Бірақ сол кезде де оқиға орнына барған құтқарушылар жақсы жұмыс істеп, өздерінің біліктіліктерін дәлелдеді. Ең бастысы апат кезінде адам шығыны болмады. Сондықтан алдағы көктемде біз әр нәрсеге даяр болуымыз керек. Ал жедел құтқару қызметінің мамандары 250-ге тарта адам өмірін құтқарып қалды. Міне осындай ерен еңбектер үшін төтенше жағдайлар департаментінің мамандарына өңір жетекшісі УАЗ автокөлігінің кілтімен бірқатар марапаттар табыстады. Облыс әкімінің алғыс хатын алғандардың бірі Жандос Қабжанов. Ол 4,5 жылдан бері Уәлиханов ауданының 19-шы өрт сөндіру бөлімінде жүргізуші болып істейді. Машинды тапсыра аласың сменнан, сосын бәрін қарайсың, өрт болғанда тез шығасың. Личный составты бәрінді өрт болған жерге апарсайсын, айтап су беріп, су бересін. Осы күні саланың бірқатар мамандары кезекті шендерінде алды. Ал Нұркен Мәжікеев ведомстволық награда төтенше жағдайлар министрлігінің 2-ші дәрежелі төсбелгісін тағында. Мен үшін бұл мереке өте маңызды болып келеді. Осы өрт сөндіру қызметінде 11-ші жылға кетті. Қызмет атқарып жатқаныма осы әртүрлі енді апаттық жағдайларға да шығып, өрт сөндіру жағдайларына да құтқару жұмыстарына да араласқанымыз үшін осы маған төсбелгі беріп жатыр бүгінгі. Соған қуаныштымын. Мерекелік шара соңы концертке ұласты. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Бүгін өңірімізге Ресей Федерациясының Омбы қаласынан сауда экономикалық қатынасты дамыту үшін бизнесмендер делегациясы келді. B2B форматында өткен кездесуде екі жақтың кәсіпкерлері жаңа жобалармен бөлісіп, әріптестік орнатудың тың мүмкіндіктерін талқыға салды. Тақырыпты әріптесім Айгер Мержанова жалғастырсын. Ағымдағы жылдың қаңтар мен маусым айлары аралығында солтүстік Қазақстан облысының Ресей Федерациясымен сауда айналымы 120 миллион ақш долларын құрады. Облысымыз көрші елге негізінен ауыл шаруашылығы дақылдары мен қара металдан жасалған өнімдерді экспорттауда. Ал көршілес мемлекет болса, бізге көбінесе мұнай мен мұнай өнімдерін және пластмассалық бұйымдар да келеді. Бүгінде екі арадағы әріптестік одан әрі нығаю үстінде. Осы ретте теріскейлік бизнесмендермен кездескен омбылық кәсіпкерлер жоспарларымен бөлісті. Сегодня мы здесь проводим. Бұл жерде екі жақтың кәсіпкерлері бет-бебет жүздесіп, әріптестік қатынас орнатудың жаңа мүмкіндіктерін қарастыруда. Тың идеялармен және жобалармен бөлісуде. Егер де жерлестеріміз омбылықтармен келісіп жатса, онда әріптестік туралы келісім шартқа қол қойылады. Осылайша біздің облысымыз бен Ресей арасындағы тауар айналма біршама өсетін болады. Омбылық Ламинпак серіктестігі жерлестерімізге азық-түлік өнімдерін қаптайтын орауыш материалдарын ұсынуда. Қазір аталған кәсіпорын тауардың 10-нан астам түрін шығарады. Бүгінде серіктестік Павлодар қаласының бизнесмендерімен әріптестік қатынас орнатып үлгерген. Біздің фирма жұмсақ орауыштар шығарады. Нарықта 5 жыл жұмыс жасап келеміз. Ресейлік сүт кәсіпорындарымен тығыз байланыстамыз. Негізінде қазір павлодарлық Рубиком компаниясымен жақсы әріптестік қарым-қатынастамыз. Енді солтүстік Қазақстан облысының сүт зауыттарымен бірге жұмыс жасасақ дейміз.
Петропавлға маңызды жиынға көршілес мемлекеттен 9 кәсіпкер келген. Олар теріскейдің іскерлері мен ауыл шаруашылығы, құрылыс, сауда, фармацевтика саласында және ғылыми бағытта жұмыс жасауға дайын. Жергілікті Авагро серіктестігі омбы нарығына тіркемелермен өздігінен жүретін бір күштер шығарады. Бүгінгі бизнес кездесуге кәсіпорын өкілдері жаңа әріптес тауып, Ресей тарапынан салынатын салықты жеңілдету мүмкіндіктерін білу үшін келіп отыр. Сначала текущего года в Омскую область было реализовано. Ағымдағы жылдың басынан біздің серіктестік Омбы облысына 21-дік техника жіберді. Біздің өніміміз сапалы және бәсекеге төтеп бере алады. Бағасы да тиімді. Сол себепті сұранысқа ие. Бізбен жұмыс істегісі келетін ресейлік компанияларда аз емес. Бірақ қазір бізге Ресей нарығында жұмыс істеуімізге салықтың жоғарылығы кедергі болып тұр. Жақын арада осы мәселе шешіледі деген сенімдемін. Айта кеткен жөн, бүгінде солтүстік қазақстандықтар мен омбылықтардың әріптестігі аясында 200 кәсіпорын құрылған. Айгер Мержанов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Петропавл қаласының іргесінде ерекше жылыжай пайда болды. Салқын және жауын шашынды күндері іші пешпен жылытылады. Көкөністері жаңбыр және қар суымен суарылады. Жылыжайды өз қаражаты есебіне 4 миллион теңгеге тұрғызған Олег Андрющенко аталмыш технологияны ресейліктерден үйренген. Ол алдағы уақытта жылыжайға күн батареясын орнатып, топырақты биогумус қалмастырмақшы және қыста қарбыз өсіріп көрмекші. Даладағы температура плюс 3 градус болса, мына жылыжай ішіндегі сынап бағанасы плюс 28 градусты көрсетіп тұрып. Жалпы аумағы 100 шаршы метрді құрайтын нысанды қала тұрғыны Олег Андрющенко биыл 4 миллион теңгеге тұрғызыпты. Құрылыста қолданған материалдары өзгеше қасиетке ие. Мысалы, жылыжайдың төменгі жағындағы жасыл түсті пеноплексті тышқандар мен неге құйрықтар кемірмейді екен. Ал жоғары жақтағы поликарбонат жылуды өткізбейді. Это труба, по которой идет воздух. Мына құбыры арқылы жылы ауа жоғары қарай тарайды. Орта тұсына 12 вольтта кішкентай желдеткіш орнаттым. Ол жылы ауаны төмен қарай айдайды. Жылы ауа кішкентай түтікшелер арқылы атыздың астына тарап, су толтырылған пластикалық құтыларды жылытады. Мына қияр мен шалғам егілген жүйектердің төменгі бөлігіне кесілген ағаштың қиқымдарын төседім. Үстіне қара топырақ септім. Атызға салынған ағаш пен шөп қалдықтары біраз уақыттан соң шіріп көңге айналады. Олег Андрющенко алдағы уақытта жауын құрттарын қолдан өсіріп, биогумусты өндірмекші. Бағбаншы өсімдіктерге қажетті тіршілік нәрін жазда жауының, қыста қардың суынан алады екен. Алдағы уақытта тамшылатып суару әдісін қолданбақ. Осылайша ұтымды технологияның арқасында жыл 12 ай көкөніс жинау мүмкіндігі тумақ. Мына шалқан 10 күннің ішінде өсіп шығыпты. Бұдан бөлек Олег Андрющенко электр қуатын өндіруде батареялар арқылы күн көзінің шуағында пайдаланбақшы. Там видели бутыли с водой. Суды 5 литрлік мына құтыларға құйып қоямыз. Сондағы су сырттағы күннің көзімен іштегі жылудың әсерінен жылынады. Суық күндерде жылыжайдың іші пешпен жылытылады. Оған жалғанған үлкен құбырдың ішінде су жылытылады. Одан шыққан бу пластикалық құбырлар арқылы жылыжайдың ішіне тарайды. Осылайша қыстада бөлме ішіндегі температураны бір қалыпта ұстауға болады. Жылыжайдың температурасы мен ылғалдылығы термометр арқылы реттеліп тұрады. Жаздың күндері іші плюс 80 градусқа дейін ысыйтын көрінеді. Келесі жылы Олег Андрющенко Қызылжар ауданындағы Налобина селосында жалпы аумағы 1300 шаршы метрге үлкен екі қабатты үй тұрғызып, соның бірінші қабатына осындай жылыжай орналастырмақ ойы бар. Берік Қасен, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Тапатал түсте дүкен тонап кетті. Қазанның 15 күні тәртіп сақшылары Петропавлдағы сауда нүктелерінің біріне жасалған қарақшылық шабуылдың ізін суытпай ашты. Енді құрықталған 35 жастағы азамат 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Күндізгі сағат 12 кезінде Абай көшесіндегі Микс дүкеніне бір ер азамат кіріп, сатушыдан тон көрсетуді сұрайды. Әйеліме сыйлық жасаймын деп, дүкен қызметкеріне сырт киімді киіп көрсетуді өтінеді. Осы кезде ер азамат сатушының басынан ауыр затпен бір ұрып талдыртып тастаған. Кейін сатушының алтын бұйымдарын, телефонын, тон мен кассадағы ақшаларды қолды қылып кетеді. Есін жиған дүкен қызметкері болған жағдайда полицияға баяндайды. Хабар түсімен 2-ші бөлімнің жедел іздестіру тобы оқиға орнына бірден шығады. Полицейлер жүргізген жедел іздестіру шарасы барысында қылмыс жасады деген күдікпен 35 жастағы Петропавл қаласының тұрғыны құрықталды. Ұсталған азаматтың бұған дейін ұрлық үшін бас істі болған, ешқайда жұмыс істемейді. Қазір ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қылмыстық кодекстің 192-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, қажетті сараптамалар тағайындалды. Ұрының Микс дүкенінен қолдығылған заттардың жиынтық құны 300 мың теңгеден асады. Тәртіп сақшылары пысықайдан барлығын тәркілеп алды. Күдіктінің айыбы дәлелденсе, ол 10 жылға дейін темір торға тоғытылуы мүмкін. Риат Шони облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.
Өңірімізде күзгі әскерге шақыру науқаны жалғасуда. Осы жылы 25 теріскерлік азамат отан алдындағы міндетін Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметінде атқаруға аттанды. Жас жігіттер сайдың тасындай қасқатар тізілген. Солардың ішінде 21 жасар Нариман Жолдызбеков те бар. Биыл Астана қаласындағы Қазақ ұлттық музыка академиясын тәмамдап, дипломын қолына алыпты. Енді міне ел алдындағы өзінің перзендік борышын атқармақ. Медициналық тексерістен өтіп, жарамды деген құжатқа қол қойылғаннан кейін, шақырылушы Қазақстан Республикасының әскер қатарына қосылды. Отан алдындағы борышын өтеу әрбір азаматтың парызы, дейді жас сарбаз. Отанымыздың алдындағы борышымызды өтеуге әскерге аттанып бара жатырмыз. Қазақстанның кең байтақ жерін ғасырлар бойы қалыптасқан еліміздің ауызбіршілігін, жеріміздің тұтастығын қорғау Қазақстан Республикасы азаматтың борышы деп санаймын. Отанды қорғау біздің перзенттік борышымыз. Еліміз, ата-аналарымыз, іні-қарындастарымыз біз сияқты өскелең ұрпаққа, яғни бүгінгі шақырылушы ертеңгі жауынгерлерге үміт артты. Плацқа әскерге аттанғалы тұрған жас жігіттерді шығарып салуға туған туыстары мен жора жолдастары көптеп жиылды. Бүгін Ақмарал Қалиеваның тұңғышы отан алдындағы борышын өтеуге кеткелі тұр. Ақжаулықты ана бауыр еті баласының азаматтық парызын абыроймен өтеп келуін тілеуде. Бүгінгі күні мінекей өзімнің ұлымды, тұңғыш ұлымды әскер қатарына шығарып салуға келіп тұр. Қуаныштымын, отанды қорғауға шығарып салуға атсалысып жатқанға ұлыма. Ол азаматтық борышы, әрбір баланың өзінің борышы ғой. Мен өте қатты қобалжып тұрмын. Облысымызда биыл күзгі әскер қатарына шақыру науқанында қарулы күштер сапына барлығы 700-ге жуық жас азамат қосылмақ. 25 бозбаладан жасақталған мына алғашқы топ міндеттерін Алматы қаласында Ұлттық қауіпсіздік комитетінің 2177 бөлімінде өтемек. Енді биыл жоспарланғанда 700-ден астам Солтүстік Қазақстан облысынан бозбалар аттандырылады. Өздері көріп отырғанда бүгін шекара қызметіне жас сарбаздар атқарылып отыр. Бүгін салтанатты іс-шара облыс көлемінде аталып өтуде. Бұған ардагерлер, қару күштерінің ата-аналары, мектеп оқушылары қатысып, болашақта жастарымыз енді көру керек қой, қазір қандай әскерге балдарымыз кетіп жатыр. Жалпы күзгі әскер қатарына шақыру науқаны Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі бекіткен жоспарға сәйкес желтоқсанның 30-ына дейін жалғаспақ. Айсұлу Серғали, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Биыл өңірдегі 7500-ға жуық аз қамтылған оқушы мектепте тегін тамақ ішеді. Ол үшін жергілікті бюджеттен 119 миллион теңгеге жуық қаржы бөлініпті. Бүгінде Бескөл орта мектеп гимназиясындағы 45 шәкірт мұндай мүмкіндікке ие. Аталған білім ордасында болып, ас мәзірмен танысып айтқан әріптесім Байболат Құлтанов жалғастырсын. Осы күні Бескөл орта мектеп гимназиясында 700-ден аса бала оқиды. Олардың барлығы білім ұясындағы асханада тамақтанады. Дәл қазір мұнда 4-ші сыныптың балғындары күндізгі ас ішуде. Шәкірттерге бүгінгі мәзірге сай қуырдақ, бәліш, шай және нан берілді. Бұның барлығы небәрі 230 теңге тұрады. Асханаға біз күнде келеміз. Осында сыныптастарыммен тамақ ішемін. Мұндағы тамақ өте дәмді. Әсіресе маған картоп қосылған бәліш ұнайды. Мектеп асханасында 4 маман жұмыс істейді. Олар ас мәзірін әр күн сайын өзгертіп отырады екен. Мәселен, ертең аспаздар сорпамен бұқтырылған балық әзірлемек. Біз жұмысқа таңғы 6-да келеміз. Кейін күндегі ас мәзірін дайындауға кірісеміз. Өзім күніне 100-120 бәліш пісіремін. Тамағымыз оқушылардың көңілдерінен шығады. Бескөл орта мектеп гимназиясындағы оқушыларды тамақпен жергілікті Арман қамқоршылық кеңесі қоғамдық қоры қамтамасыз етеді. Аталған ұйым осыдан 10 жыл бұрын құрылыпты. Содан бері шәкірттер бағасы қалта көтерерлік дәмді ас ішіп келеді. Арман қамқоршылық кеңесі қоғамдық қоры мектеп гимназиядағы асхана ішіндегі жабдықтардың барлығын жаңалады. Жуырда тағы ыдыс-аяқ сатып алдық. Біз тағамның бағасының өспеуін үнемі қадағалап отырамыз. Ата-аналар да балаларының қандай ас ішіп жүргендігін қадағалау үшін бізге келіп тұрады. Сонымен қатар жетім әлеуметтік аз қамтылған және көп балалы отбасылардан шыққан 45 оқушы тегін тамақ ішеді. Бүгінде Қызылжар ауданындағы барлық 45 мектепте асхана бар. Оларда 5,5 мыңнан астам оқушы тамақтанады екен. Ал биыл өңірдегі 427 білім ұясындағы асханаларға аудандық қазынадан 128 миллион теңгеден аса қаржыға жаңадан қажетті жабдықтар сатып алыныпты.
во всех общеобразовательных школах. Өңірдегі барлық 509 мектепте асхана бар. Оларда күн сайын жетім, әлеуметтік аз қамтылған және көп балалы отбасылардан шыққан 7000-нан аса оқушы тегін ас ішеді. Ал 5000-ға жуық шәкірт демеушілердің көмегімен тамақтанады. Мектептердегі тамақ бағасы тұрақты. Байылға оқу жылында өңірдегі аз қамтылған 509 мектеп оқушыларын тамақтандыру үшін жергілікті бюджеттен 119 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Астанада солтүстік Қазақстан облысының мәдени күндері басталды. Жерлесеріміз елордалықтарға Мағжанның соты спектаклін ұсынды. Пьесаны Погодин атындағы орыс драма театрының труппасы дайындаған. Материалды Қазақстан Петропавл арнасындағы әріптестеріміз әзірледі. Бұл спектакль Николай Погодин атындағы орыс драма театрының үздік қойылымдарының бірі. Ұжым бірнеше мәрте осы пьесамен гастрольдарға шығып, театр сыншыларының жоғары бағасына ие болған. Енді міне Мағжанның соты елордалық көрермендердің назарына ұсынылды. Он о нашем земляке. Қойылымның басты ерекшелігі спектакль біздің жерлесіміз ақын қазақ әдебиетінде өшпес із қалдырған халқы үшін жанын пида еткен азамат Мағжан Жұмабаев жайында. Ол өңіріміздің ғана емес, барша Қазақстанның мақтанышы. Пьесаның авторы әріптесіміз Виктор Шалаев. Шығарманы жазу барысында ол көп ізденіп, көп еңбектенді. Қойылымның сюжеті Мағжанның монологы, оның жақын адамдарымен тілдесуі және қазақ халқының болашағы мен бүгінгі күннің көрінісі жайындағы ойлар негізінде құрылған. Не позволяйте воронью гаркать, а свиньям судить. Жиналған көрермен терең мағынасы бар спектакльді жақсы қабылдап, соңына дейін көз алмай қарады. Қойылым соңында театр әртістеріне солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ерік Сұлтановтың атынан ықылас гүлі табысталып, Максим Горький атындағы академиялық драма театрының басшылығы өз ризашылығын білдірді. Қара күзен, қоян, құндыз терілерінен жасалған бас киімдер мен шіктер. Мұның барлығын петропавлдықтар дің назарына Астанадан келген Метелица сауда фирмасы ұсынуда. Аталған сауда көрмесі қаламыздағы жастар сарайында 24-ші қазанға дейін тұрақтамақ. Бұл елордалық фирманың Петропавлға бірінші келу емес, олар әрқашан терден жасалған сапалы тауарлармен қала тұрғындарын қуантып тұрады. Мутон, құндыз, жанат дейсіз бе, бұл жерде тондардың ұзынын, қысқасын, ағын, қарасын талғамыңызға сай кез келгенін таңдап алуға болады. Қыздардың зор сұранысына әсіресе мына қара күзен тондары ие. Мұның ең арзаны 340 мың теңге тұрады. Ал ең қымбатының бағасы 800 мың 8 мың теңге. Алған тоныңызға бас киімді де осы жерден таңдап алуға болады. Қоян, түлкі, күзен терлерінен тігілген малақайлармен қатар тоқылған бас киімдер мен күзгі шляпалар да бар. Петропавлдық қыз келіншектер сәнді әрі сапалы бұл киім кешектерге үлкен қызығушылық тудыруда. Біздің Метелица фирмасы ресейлік жетекші өндірушілердің тауарларын сатады. Петропавлға жылына бірнеше мәрте келіп тұрамыз. Себебі жергілікті нәзік жандылар арасында тауарымыз өтімді, бағасы да сапасына сай. Бізде мутон шіктердің құны 80 мың мен 200 мың теңгенің аралығында. Сөз құндыз тондарының бағасы 130 мың теңгеге дейін. Жыл сайын жаңа сәнге енген киімдерді алып келеміз. Кішкентай сән қойларға арналған киімдер көздің жауын алады. Балаларға арналған тондардың бірнеше түрі бар екен. Олардың бағасы 50 мың теңгеге дейін. Ал ересектердің драп және кашемир пальтоларының бағасы 25 мың теңгеден басталады. Тауарларға жеңілдіктер де қарастырылған. Қара күзен тондарға 10%, өзге ішіктерге 5%-лық жеңілдіктер бар. Сондай-ақ былтырғы жылдан қалған топтамадағы ішіктерді 50%-лық жеңілдікпен сатып жатырмыз. Олар аз қалды. Қолма-қол ақшасы болмаған жағдайда сатып алушы өзіне ұнаған тонды Казком банк арқылы несиеге рәсімдей алады. Мамық жүнді жеңіл курткалардың да сан алуан түрі тізіліп тұр, бағасы 15 мыңнан басталады. Әйелдердің мойын орағыштары түрлі түсті киімге сай келетін қолғаптарда бар. Тіпті жылы кебістер мен үйде күйетін аяқ киімдерді де осы жерден табасыз. Жастар сарайының залына тұрақтаған сауда көрмесі қазанның 24-не дейін өтеді. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар әкелсін. Амандықпен жүздескенше. Ауа райының демеушісі Юничил аяқ киімдер дүкені. Бейсенбі қазанның 20-сына арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы -1, -3, күндіз 0, -2 градус болады. Күн құбылмалы, қар жауады. Солтүстіктен соққан желдің екпіні секундына 2-3 метрге дейін жетеді.
Осы маусымға аяқ киімді Юничелден алудың үш себебі. Біріншісі – табиғи былғары. Екіншісі – ыңғайлы қалып. Төзімді өкше – бұл үш. Былғары аяқ киім тиімді бағамен.